Павлодарлық ғалым дәрігер мейманға бас тарту дәстүрін патенттеді. Нақтырақ айтқанда, енді басты дастарханға қолағаштай қылып алып келмей, арнайы жасалған ыдысқа әдемілеп турап, пиязы мен сорпасын құйып, кәдімгі ми палау қылып әкелуге болады. Ерекшелігі сол, сыйлы қонаққа ұсынылатын мүше сүйексіз, кәдімгі қойдың басынан қалып тектес ыдыстан ұсынылады. Мынау соның гипстен жасалған макеті. Фарфордан жасап саудаға түсіру үшін Қапшағайдағы фарфор зауытына тапсырылыста берілді. Яғни автор халқымыздың қадірлі қонағына бас тарту дәстүрін өзгерсіз қалдырып, тек мәдени сипат беруге тырысқан. Ғалым патенттеген бастың формасы іспеттес арнайы ыдысқа құйқа мен ет, тіл ғана туралады. Ал қойдың қос құлағы, екі көз, таңдайы табаққа айналдыра салынып, меймандарға ұсынылады. Бұл жердегі көздегенім қазақтың бас тарту жоралғысын бөгде біреулер иеленіп кетпесін деген ниет, дейді Сағит Баймұханұлы. Екі бөліктен тұрады, үстіңгісі қақпа, жағына ішке қуыс, жағына баяғы ми палауды жасап, асханада қонағына беріледі. Қонаққа ұсынылған қонақ өзінің басты ашып, дәмін татып, жанындағы отырған дастархандас ағайын туыстарға таратады. Бұл жақсы мәдениетті түрде тағам ұсыну, гигиена жағынан да. Тұрған кісі оны өзінің қолымен емес, дайындалып, таза күйінде әкеледі, соны қасықпенен мүмкін таратуы мүмкін.